заманда мал жандарыңыз, жан-жақтарыңыз. Иә, секретсіздер. Өте күшті айтып отырып қол. Говорят, кто сөйтіп тот өйтіп деп. Не болса да саналы соғыс жүріп жатыр. 21 ғасырдың мына дүниежүзілік соғыс басталды деп айтатын сол мына ақпараттық соғыс. Қазіргі заман 20-шы жыл. Қазір қажет бар. Ал айлығын қазір мына общество адамның көбісі еркін деу керек, жете керек. Жас монг әкеге қарап отырыңыз. Жасқан ат жеңге жоқ. Айтар жақ, ала жақ кетсе де айтып кетпесін дейді. Қазір мына жастарды Асекең дұрыс айтады, санасын алып бара жатыр. Бүкіл ақпараттардың бәрін билеп бара жатыр. Бұл үйдің ішінде үй тіккен бәлелер ғой. Қаражат құйылып жатыр қазір. Дүние билейтін заман дедік қой. Сол себепті қолдарынан барларын келгенше айтып отырған дұрыс, жинап отырған дұрыс. Саналарымыз түзеп, өз қазағымыз аман қалсын десек, болашағымыз жердің иесі болсын десек, осындай бір ой өрістеріңізді айтып отырған дұрыс. Қазір жастар жеңіл жаққа жүреді. Сосын манаға ұлттық, манаға арнан алып жатыр дейсіздер. Енді мына асыларынан тыңдап баратсан қазақтың атам заманнан келе жатқан өсиеттерін бәрін ішіне арабтікі қылып жатыр да уағызшылар. Арабтардың сахабалар айтпаған сөзді айтты деп қазақтың дана сөздерін бәрін жорлап кетіп жатыр. Соны жұтып кетіп жатыр жас балаларымыз. Соны біздің атамыз айтты десең, жоқ, ол біздің емес, арабтың атасы айтты дегенде келтіреді. Сондай улап жатыр да. Олар билікке келмесін, олар билікке келсе мына осы ұстап отқан, жақтырмай отқан билігімізді аңсап қаламыз. Сол себепті ол жастарды тәрбиелейік біз, жастарды тартайық. Ептеріне түк жинағанша бастарына ми жинатып үйрету керек деп ойлаймын. Неге десең, өте қиын қазір жағдай. Біздің қазақтың бар болатын, я жоқ болатын. Қазақтың айтып отырып қой мана. Егер тіліңнен, діліңнен, салтыңнан ата қазақты ұстайтын ділі ғой, салт дәстүрімен тілі ғой. Тілің шоғырланып, салт дәстүрін жоғалтсаң, онда шекараңды ашып қоя беруге болады деп. Мүлдем жоғаламыз біздер. Мына Америкадағы индейцтерді қалай жойды, мына резервацияда тұрып жатыр. Олар салтында бәрінде бір жылда жой жіберді, енді қайттан жинап жатыр тірлі. Бұлар да біздің ағайын ғой, арық тегі, Алтайдан шыққан. Үкі тағып, отпен аластап, бөріне тісін мойнына жарықтық деп, Қасқырбай, Түлкібай деп ат қойып, атқа мініп, табиғатпен айналысқан халық қой, Алтайдан тараған. Біздер де үкі тағамыз. Соның бәрін жоғалтсақ, біздер мүлдем жойыламыз. Сол себепті кішкене болса да ойланған дұрыс. Сол кішкене ойын санасын оятсақ екен дейміз ғой, бір тамырын деп. Адамда 12 қасиет болады деп, малда 3 қасиет болады деп айтады ғой. Малдың 3 қасиетін де жоғалтып алдық деймін ғой. Бірінші қасиеті малдың, мал ауырса, алдында айттық. Емдік шөбін тауып жейді, адам оны да жоғалтып алды. Қанша оқыса да ол бәлді аптекаға жібереді. Міне бір қасиет. Екінші қасиет, ала боран дауылда оқыдым, білдім, жұлдызнаманы, астрологияны оққан адамның көзін малмен қосып айдалаға лақтырсаң, мал адаспайды, адам адасады. Міне екінші қасиетін жоғалтып алған. Малдың қасиеті. Үшінші қасиет, зілзала топан суға атса, адамдар қалып қояды, малдар, құмырсқалар, олар тауға мініп кетеді дейді. Мына Индонезияда да су тасқыны болып, цунами болғанда, почти 90-ның үстінде процент адам қорқылып қалғандары мал жәндіктер дейді, байлаулы тұрған, қорада тұрғандар. Сонда ғалымдардың айтатыны, как будто им сообщили деп айтады дейді. Оған хабарлаған сияқты Құдай дейді. Олар қашып кетті дейді, бір ай бұрын дейді. Ал адам қалып қойды. Адам бойындағы қасиетінен айырылып қалған ғой. Қағазға, біреудің айтқанына жүреді. Санасын өзі істей алмай отыр да. Қағазға айтқанына жүреді. Өзі істей алмай отыр да.
енді жаңа халықтың жүзінде жалғыз қазақ демей жүзіндегі халықтар жайлап жайлап көзін ашып жатыр. Бірақ мына жаңа өсіп жатқан жастарымызға көңіл бөлу керек. Оларға ешкім көңіл бөліп жатқан жоқ. Егер де осылай болса, онда қайтадан қара беруі мүмкін адам. Сол қасиеттерімізді ұстаған пірлеріміз, біздің әулие тәуіптеріміз, олар ішіне жын кіріп кетті деп үйретеді, олай емес қой. Балаға кішкентай кезінен, бала кезінен ертегі айта берсең, ол бала 60-50-ге келгенде сол ертегінің ішінде отырады. Шықпайды ол. Ал ертегісі дұрыс емес дәлелдеп, бұл ертегі екенін айтсаң, бұл сонда да жеңістік. 30-40 жыл оқығанын ол далаға тастағысы келмейді. Ол айтады, ертегіде де болдым, манияқта да болдым деп, бәрінде көрмеген нәрсені көрдім дейді. Міне баланы жоғалту деген осы. Ана Асекең, Қайрекең де айтты, баламен көп көңіл бөлу керек. Шалдың баласы деген болған баяда. Баласын төрге шығарған неге бұл шалдардың әңгімесін көрген өздерін дейді. Баяда шалдар төрге баласын шығарған кезде, немересімен барып болған кезде шалдар шалға тиіспейді, немересін тиісетін көрді. Ел баласысың деп, ол жеті атасын білмесе жетесіз деп. Жеті атасын айтып беріп жатса, осындай батырдың болған сен де білесің бе деп, оны аңыз айтып, оның бойын толтырды. Сонда бана бала сол тәрбиені өсіп рухтан өскен баланы шардың баласы дейді. Көрген дейді, көргендер солай шыққан. Біздің қазақ дейтін атадан атаға келіп жатқан дүние ғой дейік. Адам төрінбейтін тұяғы жоқ дейтін. Адам өмірінде қателік жасаса, сол балдарына, немерелеріне осындай істеме деп үйретіп, сол атадан атаға беріп тәрбиеленіп жатқан, тарихи меңге жатқан қабыл. Сол ілініп жатқан үлкен жалғасты біздер шабалдамен шауып ұстап отыр қазір. Ол тамырды, ол талдың бәйтеректің діңгегін айтады, діңгегін дейді. Сол тамыр атасын танымаған адасады. Ескіні еске ал, жаңаны қарсы ал дейді. Ғылым, ілім керек, технологиямыз керек, өндіріс жасауымыз керек. Өндіріс болып өзіміз обеспечить ете алмасақ, өзіміз қамтамасыз ете алмасақ, ертең 2025-те біз артта қаламыз. Мұнай шикізат өтпей қалып қасықтап алатын болса, 80% адам қаңғырып кетуі мүмкін. Соны ойлау керек. Сол кезде хаос болады, олар дейтін үлкен ойынға күшіп кетуі мүмкін. Потому что ашадан бәріне де барады. Содан сақтасын. Мына Қайрекең айтуы дұрыс. Қайрат бол. Ол іс әрекет керек. Кәсіпорын ашу керек. Ауыл шаруашылығын көтеру керек деп ойлаймыз. Тағы да сөйлесіп жатармыз.